Akademiyada men birinci kurs art management, rejissör және хореография мамандықтары бойынша тарих және музыка теориясы пәндеріне сабақ беремін. Сондай-ақ басқа да пәндер бар. Музыка формасын талдау, оркестрді талдау, партитураларды талдау деген сияқты. Бұл жерде біз музыка тарихын сондай-ақ теорияны салыстыра отырып, қалай нотаны тану жағын, грамматасын сауатын арттыру үшін көптеген күш қосамыз. Аға, біздің режиссерлар би қоятын болса, қандай мазмұнда қою керек екенін, оның драматургиясына, оның бағанағы ішкі мәніне терең үңілу үшін әрбір композитордың өзінің музыкалыққа қосқан үлесін, дәуірлік тынысын білуге тура келеді. Енді арт менеджмент мамандықтары үшін алғанда өздері ертең әр түрлі мамандыққа баруы мүмкін. Оқу бітіргеннен кейін бәлкім олар концерт ұйымдастыру мүмкін, немесе әр түрлі осы музыкаға қатысты дүниелер істе іс-шаралар жүрген кездерінде олардың музыкаға көптеген сұраныстары болу керек, талпыныстары болу керек. Сол арқылы музыканы ары қарай түсініп жұмыс жасай алады. Соған біз негізі, былайша айтқанда, негіз қалаймыз. Студенттер жұмыс жасап жатқан кезде көбінесе тек қана лекцияны тыңдағанды қаламайды. Әрине, музыка теориясы және тарихы болғандықтан оларға көбірек музыканы тыңдату мақсат етілген. Осы музыкалардың маңызын білдіру, дәуірлік ерекшелігін білдіру, олардың қандай жанр екенін, формасы қалай екенін білу үшін біздің сабағымызды тыңдауына тура келеді. Мысалы, балетте билеп жүрген өзіміздің студенттеріміз үшін алғанда музыкалық форма өте маңызды болады. Олар әр бір формада, мысалы, оның бірінші, екінші, үшінші формасы болса, мысалы, бөлімі болатын болса, оның ортаңғы бөлімінде басқаша қылып, қайталау бөлімінде басындағы бөлімді қайталаған реприза бөлімі болып жатады музыкада. Сонда алғашқы бөлімдегіден сәл басқаша қылып қайталаған кезде де басқаша сезіммен жеткізуіне, мысалы, оның өзіндік білімі болмайтын болса, музыкалық білімі форма жағынан қандай екенін білмесе, ол бәлкім ары қарай өзінің әрекетін жақсы бейнелей алмай қалуы мүмкін.